Біз бүгін мына тәттілерді тығатын боламыз. Балалар тауып алатын болады. Кім табады, сол ашып жейді. Ал, балдар, сендер мына бөлмеге шығып тұра тұрыңдар. Мен мына тәттінің бәрін тығып тастайын, сендер сосын көреміз. Ал, жүр, тәттілерді тығып тастайық. Ал, бол. Ал, тығатын боламыз мына тәттінің бәрін қазір. Балалар табады. Терезе. Е, мынаның артына да қоя сал. Біреу, біреу салса, біреу. Мынаның артына мынаны сала сал. Біреу, біреу. Бәрін тастай салыңдар. Артына. Таста, таста. Аха. Бар, кухняға жүр, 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 жүр. Короче. Ойбай. Осыны аша ма? Ойбай, тақа, тақа. Мынаны аша салайық та. Суырмаға сала сал. Сосын қаша салайық. Кішкентайын сал. Сосын мына үстіне де сала сал. И, мынаны? Оны ар жаққа сала сал, ар жаққа. Мынаны? Арғысына, арғысына. Ал, балдарды іздеуге жібереміз. Ал, балдар, іздеуді бастаңдар. Бәрің бір бөлмені. О, да. Тапты, тапты. Вау! Тағы, тағы. Амина, мына. Қойды, қойды. Кәні, кәні, не бар? Кухняға, кухня. Жүр, давай. Е, ал, ал, қаяқта, қаяқта? Амина, қаяқта? Ұстап қойдым, ұстап қойдым. Бер, бер, бере салшы. О, төбеде жоқ, тек осы жерде қараңдар. Ал, осы жерді жақсылап қараңдар. Ал, ал, балдар, қараңдаршы маған. Қай жерде деп ойлайсыңдар? Қай жақта жоқ, ол жақта жоқ. Подсказка айтайын ба? Мына кухонныйдың үстінде. Подсказка. Ей, ол жақта емес. Подсказка. Ал. Ананың артында бар еді ғой. А, еще тағы бар. Ал, іздесін, ал, осы жерде. Таптым! Ал, ал, ойын қалай болды? Күшті болды ма? Ұнады ма? Сосын тағы бір жерде қап кетті. А, Барби бар ана. Барби. Е, подсказка айтайын ба? Подсказка спальныйда. Шкафты жапты. Шкафты жапсаңдар, қалай? Кәні, молодец. Амина, қалай болды ойын? Мармелад таптың ба? Қалай болды, қызым, ойын? Сен. Ал, ал, балдар, кім қанша зат тапты? Ағасы, айт. Кезекпен айтайық та, кезекпен айтайық. Үшеу. Қане, Нұрасыл, сен қанша таптың? Міне, бесеу, біреу, үшеу, төртеу, бесеу. Молодец. Енді Дарын, сен қанша таптың? Үшеу болды. Нұрасыл, бере салшы. салшы, бере салшы, екеуін бере салшы. Енді үйдің кенжесі болғасын, сондай болады. Ал, Амина, сен қанша таптың? Бесеу, мынандай. А, күшті. Раяна, сен? Мен үшеу таптым. Үшеу? Екі, үшеу. Вау, күшті. Екеу. Бір, екі. Мә, ал ойын сендерге ұнады ма? Сен қанша таптың? Кәні, санайықшы, санайықшы, кәні. Кәні, біреу, Бір, екі, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Молодец, Дарын бесеу тапты. Амина төртеу тапты, Ой, бесеу ғой. бесеу. Раяна үшеу, Диас Екеу. екеу, Нұрасыл бесеу тапты. Молодцы. Ойын сендерге ұнады ма, балдар? Молодец. Подписаться етіңіздер. Колокольчикті басыңыздар. Лайк басты ма? Басыңдар. Тіркеліңіздер. Давайте, достар. Келесі жолы қандай видео түсірейік, достар? Комментарийға жазып кетіңіздер. Сау.